қазақтардың тарихын жою керек. Жойғанда да сондай өздерінің кімнен тарағанын білмейтіндей еді. Қазақтар өздерінің шын мәнінде кім екенін білгенде бүкіл әлемді қол астында ұстар еді. Біз бүгінгі күніміздің өзінде де тарихымызды турасынан жаза алмай келеміз. Бұл дегеніміз көзіміз көрсе де көрмейтініміз, құлағымыз естісе де ештеңе естімейтініміз. Анығын айтқанда мәңгүртке айналудамыз. Біз терең тарихымызды турасынан білгенімізде қажыр қайратымызды бойымызға жиып, бүкіл қазақ етене жақын болып ұлтымыз үшін іс қылар анық. Еліміздің болашағын ойласақ, біз бірігіп, білімге ұмтылып, еңсемізді көтеріп, еліміздің намысы, абырой үшін аянбауымызға жет. Ойлаңызшы, бүгін сіз өз болашағыңызды, бала шағаңызды ары кетсе, немере шөбереңізді ойлап, байлығыңызды жидіңіз. Ал шөпшек неменеңізші, олар өзге елге құл болу керек пе? Махамбет бабамыз айтқанындай, ежелгі дұшпан ел болмас, етектен кескен жең болмас. Атыңыз тарихта мәңгі қалсын десеңіз, отбасыңыз үшін емес, отаныңыз үшін ұлы іске ұмтылу.